Екібастұз қаласы прокуратурасы бас бостандығынан айырылған пробация қызметінің есебінде тұрған және бас бостандығынан айыру мекемелерінен босатылған адамдармен әрдайым тәрбиелік маңызы бар жұмыстар жүргізіп тұрады. 12 маусымда пробация үйі және пробация орталығы атты шаралар өткізіліп, ол жерде бұрын сотталған тұлғаларға кеңес беріліп, жұмысқа орналасу немесе басқа да әлеуметтік көмек ретінде көрсетілетін кеңестер берілді. Бұл шараға прокуратура, пробация, полиция қызметкерлері, жеке сот орындаушылар, жұмыспен қамту мекемелерінің өкілдері қатысқан. Дегенмен осындай жұмыстарға қарамастан өзінің жағдайын ушықтырып алғандар да бар. Алайда осы шараларға қарамастан осы 23 жылы екі тұлға Шідерті кентінде орналасқан нөмір 47 мекемесінен жазасын өткеруден бас тартқаны үшін қылмыстық істер сотқа жолданып, бір және екі жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалып, соның салдарынан барынша қауіпсіздік колониясына қайтарылған болатын. Үкім таңда күшіне енген жоқ. Және де оның алдағы уақытта ондай деректерді орнына алдыртпау үшін Шідерті аумағында орналасқан нөмір 47 мекемеде жазасын атқарып жатқан сотталушыларына қатысуымен көрсетілім процесі жүргізілді. Прокуратура бұл жағдайды бақылауда ұстауда және алдағы уақытта болдырмас үшін тиісті шараларды қабылдауда деп атап өтті Берік Өмірзақұлы.